Сауд Арабиясы корольдігінің қажылық және умра министрлігі 2025 жыл 29 сәуірден 10 маусым аралығында қажылық жасау ережелерін бұзған немесе заңсыз қажылық жасауда азаматтарға көмектескен өкілдер үшін жаза шараларын жариялады. Корольдік бұл жаза шараларын 29 сәуір мен 10 маусым аралығында төмендегі жағдайларда қолданады. Біріншіден, лицензиясыз қажылықты орындап жатқан немесе орындауға әрекет еткен азаматтар көрсетілген уақыт аралығында қасиетті орындарда қалуға немесе зиярат жасауға әрекет еткен барлық түрдегі виза иелеріне 20 000 Сауд Арабиясы риалы немесе 5300 ақш доллары көлемінде айыппұл салу белгіленді. Екіншіден, қажылық визасы жоқ шетел азаматтарына қажылықты орындауға әрекет етіп, Мекке және қасиетті орындарға кірген азаматтарға шетелдіктердің сапарын басқа визалар арқылы ұйымдастырған жауапты өкілдерге 100 000 Сауд Арабиясы риалы шамамен 26 600 ақш доллары көлемінде айыппұл қарастырылған. Бұл айыппұл соммасы әрбір жалған виза үшін жеке-жеке есептеледі. Сонымен қатар, заңсыз түрде Мекке аумағына кіргендерді жасырғандар, тасымалдаған көлік жүргізушілері, орналастырған қонақ үйлер мен жеке үй иелеріне де 26 600 ақш доллары есебінде айыппұл салынады. Үшіншіден, заңсыз түрде қажылық жасауға әрекет еткен азаматтар Сауд Арабиясында уақытша тұрған уақыты аяқталған немесе заңсыз түрде мекендеп отырған азаматтар өз еліне депортация етіледі және 10 жылға Сауд Арабиясына кіруге тыйым салынады. Төртіншіден, қажылық визасы жоқ шетелдік азаматтарды тасымалдаған транспорттар оларға көмектескен азаматтарға тиесілі болса, ол көліктер сот тарапынан мемлекет есебіне өткізіледі. Бесіншіден, виза уақыты аяқталса да шығып кетпеген шетел азаматтарына 50 000 Сауд Арабиясы риалы 13 300 ақш доллары көлемінде айыппұл 6 айға дейін қамау жазасы мен депортация жазасы белгіленген. Сонымен қатар қажылық және умра министрлігі қажылық жасаушыларға нусук және тасрик платформалары арқылы рұқсат алу қажеттігін ескертеді. 2025 жылы қажылық жасаушыларға қолайлы жағдай жасау мақсатында қажылық жасау ресми түрде тек қана қажылық визасы арқылы жүзеге асырылады. Басқа кез келген виза түрімен Мекке мен қасиетті жерлердің аумағына кіруге тыйым салынады. 2025 жылы Сауд Арабиясы 1 800 000 қажыларды күтіп алуды және оларға қызмет көрсетуді жоспарлауда. Биыл Қазақстаннан ресми 4500 адам қажылыққа аттанады. Олар 24 мен 31 мамыр аралығында Саудияға барып, 10 мен 16 маусым аралығында елге оралады деп жоспарлануда. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы барша жамағатты Сауд Арабиясы корольдігі қажылық және умра министрлігінің шетелдік азаматтарға қатысты ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Сонымен қатар, биыл қажылыққа ниет еткен отандастарымызға қандай да бір заңсыз әрекеттерге бармауды және қажылық орындарын алмаған лицензиясы жоқ тур фирмаларға жазылмау қажеттігін ескертеді. Ал арнайы лицензиясы бар қажылық орындарын алған сенімді тур операторлар тізімін қазір назарларыңызға ұсынамыз. Қорыта айтқанда, дініміздегі 5 парыздың бірі қажылық жауапты әрі сауапты құлшылық. Сол себепті жоғарыда аталған талаптар мен ережелерді сақтауға және шариғат бекіткен адалдық жолын ұстануға шақырамыз.